қостанайда үш сауда орны тауар сыртындағы таңбаға қазақша мәлімет жазбаған үшін айыппұл арқалады олардың үстінен қоған белсенділері шағымданған соның біріне салынған айыппұл төрт миллион теңгеге жеткен бұл ірі супермаркеттің әкімшілігі мындай ірі көлемдегі қаржыны төлеуден бас тартып сотқа шағым берді бақылаушы орындар осы кәсіп орындардың техникалық регламент пен санитарлық талаптарды бұзғанын анықтапты алайда кәсіпкерлер өздеріне тағылған айыпты толық мойындамай сотқа шағымданып отыр олар мемлекеттік тіл туралы заңды бұзғанға миллиондап айып салу тым ауыр жаза деп есептейді біздің ойымызша тауар таңбасында қазақша аударманың болмауы тұтынушылардың денсаулығы мен өміріне қатты қауіп төндірмейді сондықтан сауда орындарына сол үшін қатаң жаза қолдану жөнсіз осы жағынан алғанда құқықтық нормативтік актілерге өзгертулер енгізу қажет